Адам пенде болған соң, күнә жасауға әуес пе, әлде әйел о бастан күнәһар ма? Мен өмірге 1941 жылы келіппін. Әкем сол жылы соғысқа кетіп оралмады. Анам сол замандағы көптеген жесірлердің бірі болып, 2 ұл, 2 қызын өсіріп жеткізді. Анам ісмер, пысық әйел болғандықтан бізді де өзі білген шаруаларына үйретіп, еңбекке баулады. 4 баласында білімге қызықтырып, оқығанымызды талап етті. Мен сол заманда 1959 жылы техникумда оқып, сатушы мамандығын игергенмін. Алматыда керемет гастрономда жұмыс жасап, 25 жасқа дейін тұрмысқа шықпай жүріп қалдым. Мен сондық сұлу болмадым. Менімен танысып араласқан жігіттер қасымдағы құрбыма үйреніп, талай жыладым. Ақыры жігіттерге көңіл бөлмейтін болдым. Еңбекті адал, әрі мұқият орындағанымның арқасында мансабым көтеріліп, білдей бөлімнің меңгерушісі болдым. Үлкен бастығымыздың аяқ астынан әйелі қайтыс болып, 1 қызымен қалды. Ұжымдағы бойдақ қыздар бастыққа қырыңдап, тұрмысқа шығуға үміттеніп жүрді. Менде ондай үмітте болмады. Арада 2 жыл өтіп, бастығым топырлаған қыздарға көңіл бөлмей, өз қайғысымен өзі жүрді. Естуімше қызы науқас, күтім керек. Жиі емханаларға барады екен. Мен 27-ге толып кәрі қыз атанып тұрмыс құрудан мүлдем күдерімді үзгенде болатымын. Адам ағзасы өзіне керегін өз уақытында қалайды екен ғой. Қалағанын бермесең ауыртып, мазаңды алады екен. Менде денсаулығым дұрыс болмай дәрігерге қаралуға барсам, айналайын-ау, сені әйел қылып жаратқан соң қатынаста болып, бала сүюің керек. Бұлай жүре берсең ағзаң ауырады. Қазіргі дертіңнің емі жыныстық қатынас. Алматы заманауи қала, қазіргі уақытта өз денсаулығы үшін көңілдес тауып, өмір сүріп жатқандар да бар. Қысқасы өзгеріс қажет, деп шығарып салды. Мен емханаға бұрышында өмірге өкпелеп, жылап отырсам, бастығым қасыма келді. Талжан Қуаныш қызы, сізге не болды, деді. Мен бастығымды көріп, одан әрі жыладым. Талжан, айтыңызшы, сізге не болды? Мен көмектесе алам ба, деп қасыма отырып. Мен бастығыма қарап отырып, маған дәрігер, тұрмысқа шық, қатынаста бол, бала тап, сонда ауырмайсың, деді. Мен кімді табам, кімге жапсам? Сіз маған үйленер ме едіңіз? Деп еш қысылмай айттым да бетімді басып жылай бердім. Біраз үнсіздіктен соң бастығым, мен сізді аламын. Сіз қызыма ана бола аласыз ба, демесі бар ма? Жылағаным бірден басылып, бастығыма ойлана қарадым. Бастығым өте сымбатты еркек. Сонымен қатар мақта меңгеруші беделді азамат. Мен естіп отырғаныма сенбей үндемей қалдым. Бастығым да ойлы көзбен қадала қарап, Талжан Қуаныш қызы, сіз менің ұсынысымды қабыл аласыз ба, деді. Таң қалсам да басымды изедім. Артық сөз айтылмай, ертесі неке қиюға ары жаздық. Бастығымның есімі Құрметжан еді. Араға 2 ай салып біз үйлендік. Ұжымдағы қыздар таң қалды. Құрметжан ол кезде 35 жаста болатын. Құрметжанның қызы 5 жаста еді, есімі Данагүл. Қыз бірінші күннен ақ мені жақын тартып, біз тез бауыр басып алдық. Сүп сүйкімді Данагүл тәп-тәтті. Мен жақсы көріп кеттім. 3 ай өтпей менің де аяғым ауырлады. Құрметжан ұл күтіп, мені аялаумен болды. Өкінішке орай мен өмірге қыз әкелдім. Құрметжан біраз ренжігендей болғанмен Данагүлдің қуанғанын көріп, тез басылды. Данама сырлас болатын болды, келесі нәресте ұл болса деп аймалап сүйіп қояды. Мен қызымды қиналып босанған соң келесі бала көтергенге асықпадым. Қорықтым. Жасым ұлғайып босанғаным өте ауыр болған еді. Енді тумайым деп те шешкен едім. Бірақ араға 10 ай өтпей мен көтеріп қалдым. Құрметжаннан бұрын мен ұл күттім. Тағы да қыз өмірге келді. 3-ші қызға Құрметжан қуана қоймады. Қарым қатынасымыз өзгермегенмен Құрметжанның ұл аңсап жүргенін сезіп те жүрмін. 5 жылдай үйде қыздармен отырып, сосын жұмысыма шықтым. Байқасам жас қыздар Құрметжанды айналшықтап жүр. Арманы ұл сүю.
Құрметжанда кетер емес екенін сезем. Ақыры бір бой жеткеннің жүкті екенін де естідім. Ішім күйіп, түнді таңға қосып жылаумен болдым. Жанжал шығармай ақырын тостым. Құрметжанда жымын білдірмей өмірге келер баланың кім екенін тосып жүргенін де сездім. Ол заманда қазіргідей ұзи жоқ, нәресте өмірге келгенде ғана жынысы анықталатын. Бір күні көңілдестің қыз туғаны құлағыма жетті. Құрметжан жымын білдірмей келіншекті де қызды да жоқ қылды. Мен оларды қайда жібердім деп сұрамадым. Өлтіріп тастамаған анық. Араға жыл салып, ол келіншектің басқа еркекпен қол ұстасып, нәрестені көтеріп кетіп бара жатқанын көрдім. Анықтасам, келіншек біздің дүкенде жұмыс жасаған жігітке қосылған екен. Құрметжанға жағдайын жасатқызып алыпты. Алматының қақ ортасынан пәтер алғызып, ішін жиғазға толтырып, жинақ қорына қомақты ақшада салғызыпты. Сол жағдайдан соң Құрметжан біраз уақыт ол деп келіншектермен көңіл көтеруді тоқтатқандай болды. Қалтасы қағылып былығы шығып қала жаздап, әрең орында қалды. Ол заманда отбасын бұзушыларға қатал жаза қолданып, жұмыс орнынан алып тастайтын. Құрметжан жанталасып келіншектің аузын жауып, сөз шығармапты. Арада 10 жыл өте шықты. Мен 40-қа да жақ шыққан едім. Құрметжан 50-ге таяп қалған. Ұрпақ туралы ашық айтпаса да, ол ұл перзентті сүю арман болып, ұл туып берсең менен бақты жан болмас еді деп кездесетін. Мен қартайдым, енді қайдағы ұл саған деп те айта алмадым. Аллаға жалбарынып ұл сыйлауын тілеп жататымын. Аяғым ауырлағаннан менің де мазам кетті. Құрметжанның да мазасы кетті. Ол уақытта менің беделім асқақтап, талай адам танитын. Әйел дәрігерлері құрақ ұшатын. Себебі бүкіл импорт менің қолымда еді. Босануға уақытым жақынағанда мен босандырар дәрігеріме арнайы бардым. Құр қол емес, қымбат бағалы киімдерімді бар. Жеке бөлмеде отырып дәрігермен ашық сөйлестім. Әлия Серік қызы, менің сізге бұйымтайым бар дедім. Әлия ойлы көзбен қарап отырып, айтыңыз, деді. Әлияш, сенің қолыңнан бәрі келеді. Сен маған көмектес, мен аянып қалмаймын, дедім қолынан ұстап. Нақты айтсаңыз, маған ұл керек. Талжан Қуанышқызы, ұлды мен қайдан аламын, деді көзі бақырайып. Мен тез құлағымдағы алтын сырғамды шештім де қолымдағы алтын сақинаны суырып алдым да, Әлияның алақанына салып, сіз амалын табасыз. Мен сенен, маған ұл ауадай қажет. Жасым болса келді, енді тағы да ұл туам деп келгім келмейді, шаршадым. Күйеуімде ұлдың ұрығы жоқ, ол оны түсінбейді. Әлия Серік қызы, мені түсініңізші, бір амалын тауып маған ұл, деп сөзімді аяқтамай жылап жібердім. Әлия біраз ойланып отырды да, сіз ауруханаға ертерек жатуыңыз керек. Сосын мүмкін ұл туып қаларсыз, деп көзін қысты. Мен мәз болып қуанып кеттім, үйімде 4 күн болып, сосын дереу ауруханаға ауырып түстім. Ауруым өтірік еді. Мен ішімдегі қыз екенін сезіп жүрдім. Ауруханада 1 апта жаттым, ұл қалай пайда болады деп ойлап та жүрмін. Бір кеште Әлия күлімдеп бөлмеме кірді де, Талжан Қуанышқызы, сіздің қасыңызға келетін әйелмен білсем, ұл туады. Іші үшкірленіп тұр. Қасыңызда жатсын, оның толғағы басталғанда сізге де толғақ шақырар екпе саламыз. Қатар босанасыздар. Арғы жағын мен шешемін деді. Қорқсам да мен басымды изедім, әдемі жас келіншек білінер-білінбес үшкірленіп келген ішімен қасына келіп орналасты. Мен қарап жатып, мына ел бүгін ертең босана қоймас деп ойлап қоям. Өзімнен өзім уайымға салынып, қалай болады, не болады? Уақытынан ерте шақырған толғақ қалай болады? Жаным қаламан. Мына елде қыз туса, мен не істеймін? Бала ауыстыру деген ойым дұрыс па, бұрыс па? Деп жылап та алдым. Қасымдағы әйелге қарамауға тырысам. Әйелге қарасам ойымды оқып қоятындай. 2 күн бір бөлмеде жатсақ та, мен ол келіншекпен танысып тіл қатпадым. Келіншекте бірінші нәресте екен. Жас әйел аздап уайымдағанмен, ана болатынына қуанып, нәрестесін асыға күтуде. Терезеден келушілермен сөйлесіп, әрі бері жүреді.
Ол заманда топырлап келушілер ауруханаға кірмейтін. Босанғалы жатқан бөтен әйелдің айқайлаған даусын естісе, бейшара жас әйел қорқып кетеді. Осы жөнсіз бақырып, күштерін неге кетіреді екен? Күшті ішке салып айқайламай туса, бала да аман, өзі де аман болатынын білмейді. Айтып жатсаң естімейді, тыңдамайды деп Әлия Серікқызы келіншекті тексеріп айтып отыр. Сонда Әлия апай, айқайламай босану керек пе деп, келіншек сұраулы көзбен қарайды. Я, алтыным, босқа шыңғыра бермей аз тістеніп, болмасы бір қатты затты тістеп босансаң сол дұрыс дейді. Әлия келіншектің ішін сипалап, мен тыңдап жатып бұл сөзге таң қалдым. Босанар кезде жаның көзіңе көрінгенде қалай айқайламауға болады деп ойлап қоямын. Мысалы, мына орамалды қатты етіп бүкте, соны тісте. Дәрігердің айтқанын тыңда, болды, аман сау босанасың. Рас қой, айтыңызшы, сіз үшінші баланы босанғалы жатсыз. Қызға айтып қойсаңызшы деп Әлия маған қарап көзін қысты. Мен сасқалақтап, иә, күшті босқа кетірмеу керек дедім. Талжан Қуанышқызы, сіз жас келіншекке ақыл кеңес көп айтыңыз. Қанша дегенмен сіз анасыз, бәрін білесіз деп. Маған да жақындап, ішімді сипаған болып сыбырлай. Тіліңді алғыз, айтқаныңа көндір деді де. Жастар дәрігерлерді тыңдай бермейді. Бақырма десең бақырып, тамақтарын жыртып, одан қалса басқа жерлерінде жыртады деп, келіншекке қарап қабағын көтеріп шығып кетті. Содан кейін жас келіншек мені сұрақтың астына алды. Әйел ағзасына байланысты түрлі жағдайларда әңгіме қылдық. Босану қиын болғанмен сондық жан алатын нәрсе емес екенін түсіндірдім. Сабырлы болуын, төзімді болуын айтып, өзіме тарттым. Апай, сіз маған көмектесесіз ғой, иә? Мен аздап қорқамын дейді жас келіншек. Әрине, мен қасыңдамын ғой, айтқанымды істесең бәрі жақсы болады. Дәрігерлер олар күн сайын әйелдерді босандырып жатқан соң, сенің ауырып тұрғаныңа мән бермейді. Олар бала шығатын кезде ғана көмектеседі. Ал ащы толғақты сен шыдап көтеруің керек деп қоям. Бейшара келіншек менің айтқаныма көніп, маған қатты сенді. Араға апта салып келіншектің толғағы түске жақын басталды. Іш ауыры бастағанда есі шығып, алдымен дәрігер шақырып айтты. Перзентхана дәрігерлері шынымен де салқын қанды болады ғой, кезектегі акушер келіп бақылады да. Бұл толғақ осылай басталады, шыда деп шығып кетті. Мен келіншекті шырайын алып қолдау берудемін. Толғағы желей бастады. Келіншектің толғағы басталғанда Әлия ауруханада болмады. Менің мазам кетіп, оның үйіне телефон соқтым. Ол үйінде де болмай шықты, баса дәрігерлерден Әлия қашан келеді деп қайта-қайта сұрап мазаларын алдым. Әлия Серікқызының кезегі ертең деп келте жауап береді. Келіншек шыдамай қайта дәрігер шақырды, дәрігерлер қарап, әлі қайда, таң ата босанасың деп кетіп қалды. Мен келіншектің белін сипалап, сіңлім, сен шыда. Саған Әлия Серікқызы не айтты есіңде ме? Төзімді бол. Төсегіңе жата ғой, жүре берме, құлап қаласың деп төсекке жатқыздым. Менде уайым басталып, оны да аяп, есім шығып тұрып, өз ішім ауыра бастағанын сездім. Ол кезде сүйінуді да білмейміз ғой, Құдай жоқ деген тәрбие алғанбыз. Ана, анашым деп айтатынбыз. Сол сөзді қайта-қайта іштей айтып, келіншекке қарап төсегіме жатпай тұрамын. Келіншек болса қара терге түсіп, жаны қиналып, айқайлауға шамасы да жоқ, төсегінде жатыр. Мен дәліздегі қалалық телефонмен Әлияға қайта қоңырау шалдым. Ол көтерді. Сіз қайдасыз? Келіншек босанатын болды дедім, даусынан танып. Мен барам, даусын шығартпа, дәрігерлерді шақырма, бөлмеңнен шықпа, оны да шығарма деді, сәлді дауыспен. Сағат түнгі 12 болатын, ары бері жүрген адам азайып, бәрі жатуға ыңғайланған. Таң қалғаным кезекті акушер босанар келіншекке қалайсың деп келмеді. Толғағы басталған білсе де, медбикелер де қал білмеді. Дәлізде кезекші медбике отыр. Қағаз шимайлауымен бас көтермейді. Мен қасынан өтіп бөлмеме келдім. Келіншек төсекте шалқасынан жатыр. Аздап ыңырсып қояды, уақыт өткен сайын толғағы жиілеп барады. Сәлден соң суы кетті. Сәл басылғандай болып келіншек тынышталып қалды. Апай, мен сиіп қойдым ба? Астым су дейді, әлсіз дауыспен.
Мен қарасам су кетіпті. Сен уайымдауыңа, ол суы ғой кеткен. Енді аш шыдасаң босанасың деп, аузына жылы су бердім. Келіншек маған үмітпен қарап судан асық ашты. Сен демал, сәлден соң толғақ қайта басталғанда босанасың. Қазір күш жина, демал деп, шашынан сипап жанына отырдым. Келіншек басын изеп, кең тыныс алып жатыр. Сәлден соң толғақ қайта басталды. Арасы 10 минут, сосын 5 минут болып шиеледі. Толғағы қатты болып жаны қиналып ақ жатыр. Әлия әлі ақ жоқ, есім шықты. Есікке барам, қайтып келем, бойымды қорқынышта билеп кетті. Сағат түнгі 3, мен келіншекке жақындап, айналайын, сен шыда. Аз қалды шыда, мен дәрігер шақырып келем. Мына шүберекті тісте, күшіңді айқайлап кетірме. Деп келіншектің аузына қалың орамалды бұрап тістеттім де. Өзім өз толғағыма әрең шыдап, дәлізге шықсам. Бәрі тып-тыныш ұйықтап жатыр. Жылдан басып босанар бөлмеге кірдім, ешкім жоқ. Енді бұрылып шыға берсем, Әлия серқы жылдан басып келе жатыр. Ол саусағын мұрнына апарып, тыныш деген белгі берді де. Босанар бөлмеге кіріп, қолын жуып, халатын киіп, құрал саймандарды алды. Мені жектетіп өз бөлмеме ертіп келе жатып, басталды ма деді. Я, келіншек қатты қиналып жатыр деп, артыма қарап едім. Тыныш, бас аяғында. Дыбысыңды шығарма деді тістене. Міне, бала шыққалы толқыныспен келе жатыр. Менде де басталды. Бала шыққалы келе жатыр дедім, сыбырлап. 3-ші бала болған соң анық біліп, охо, ол жақсы, өте жақсы. Жылдан бас аяғыңды деп сүйрелей жүргізді. Бөлмеме әрең жетсем, келіншекте жанталасып күшеніп жатыр екен. Дәл сол уақытта менде күш қайдан пайда болды білмеймін. Әлия келіншектің аяғы жағына отырып, аяқтарын шинатқызып, тізесін қолмен тартқызып, күшен, бар күшіңді шинап күшен деп, ішін сипалап, баланың шығуын күтті. Маған келіншектің аузына шүберекті тістет деген көрсетті. Мынаны қатты тістеп, күшен жарайма. Ашы да, қазір бала шығады деп келіншек аузына шүберекті итерем. Бейшара әйел шүберекті қышырлана тамырлары дүрдейіп тістеп, деп бар күшін салып күшенуде. Өзім қара терге түстім. Баланың басы көрінді, күшен деді Әлия ыңғайланып отырып. Келіншек жанталаса көздері алайып, соңғы рет қара терге түсіп күшенді. Бала тез шықты. Ұл екен. Келіншекті алып кетті, менің де нәрестем шығуға ыңғайланды. Мен есеңгіреп етенге қисайып тұруға шамам келмей жаттым. Әлия тез қозғалып етенге көрпемді түсіріп, мені соған ыңғайландып жатқызды. Мен де тістене дымымды шығармай 3-ші қызымды босандым. Басым айналып, әл-дәрменім құрып бара жатты. Әлия алдымен менің қызымның кіндігін кесті. Сосын ұлдың кіндігін кесіп, ұлды менің бұтымның ортасына салды. Қызымды алып келіншектің бұтына салды. Сосын тез қозғалып келіншектің білегіне екпе салды. Мұрнына мүсәттір иіс кеткізіп есін жиғызды. Келіншек есін жиғанмен ештеңе түсіне алмай жатыр. Маған қарап қояды. Екі нәресте де қатты шырылдап жылады. Келіншек менің аяқ жағымда жатқан ұлынан көзін алмай жатыр. Мен сол көзқарастан қорқып кеттім. Бойымды қорқыныш билеп қалшылдап кеттім. Әлия келіншектің белін көтеріп, қалың бір затты қойды да, мені шапалақпен бірнеше рет ұрып, тез орнынан тұрып, есікті айқара ашып, «Тірі біреу бар ма? Қайдасыңдар?» деді қатты дауыстап. Әлия тәлтіректеп есікке сүйкенді. Ол да қара терге түсіп кетіпті. Шырылдаған екі нәресте даусы жаңғырып естіліп жатты. Балалар ауысып, аналарынан айырылғанын сезгендей тоқтамайды. Жүгіріп келген дәрігерді көріп, мен де есімнен танып кеттім. Есімді жисам, дәрігерлер қаптап жүр. Мені төсекке жатқызыпты. Басқа бөлмеде жатыр екенмін. Медбике жақындап үңіле қарады. «Келіншек аман ба?» дедім, қасыма келген медбикеден. «Ойбай, сіздер не білдіргенсіздер?» деді, көзі бақырайып. «Келіншек аман ба?» дедім сілтене. «Аман, аман. Ана еліне айқайлауды білмей ме? Сіз еденде босанып есті шығардыңыз. Ойбай-ау, жандарын көздеріңе көрінсе де дыбыс шығармағандарың де?» деп медбике басын шайқады. Ұлым қайда?» дедім жан-жағыма қарап. «Ұлыңыз нәрестелер бөлмесінде, балалар дәрігері қарап жатыр», деді медбике бетіме қарап. «Келіншектің баласы ше?» дедім, қызы деп айтуға аузым бармай. «Келіншек қыз босанды, ол жарады.
Бірінші рет босанса да мықты шықты. Іші кішкентай болып еді, қызы 4 келі, бойы 54 сантиметр. Қай жеріне тыққан деп күлді. Ұлым қанша келі дедім, ұялсамда. Ой, сіздің ұлыңыз 1 килограмм 900 грамм деп қарқылдап күлді де. Бойшаң болатын көрінеді, есесіне бойы 52 сантиметр. Әрі, салмағы көп болса елденде босана алмас едіңіз, деді де ары кетті. 2 сағаттан соң бөлмемізде тазалап бізді әкелді. Келіншек өте бақты, мәз болып маған қарайды. Мені төсегіме жатқызып қыздар шығып кетті. Ал енді келіншекке қарай алмаймын. Теріс қарап алып жылаймын. Орымнан тұрғымда келмейді. Апай сізге көп рахмет. Сіз маған көмектесем деп жүріп, өзіңіз де менімен қатар босандыңыз. Сіз мықты екенсіз деп келіншек алғыс айтуда. Мен жауап қайтпай, теріс қарап жылап жатырмын. Апай, ыстық шай ішесіз бе? дейді. Мен қолымнан жоқ деп белгі бердім. Апай, сіздің көмегіңіздің арқасында мен еш жерімді шыртпай қызымды туыппын. Деп күліп шай ішіп отырғанын естідім. Алияға басқа бөлмеге жатқыз деп айтпағаным деп те ойлап қоямын. Нәрестелерді әкелгенде амал жоқ, басымды көтердім. Ұлымды ұстап отырып көз жасымды тоқтата алмадым. Апай, неге жылайсыз деп? Келіншек қызына мейірлене қарап, емізе бастады. Баланы әкелген медбике апай ұл туғанына жылап отыр. 3 қыздан соң көрген ұлы ғой деп, мен үшін жауап берді. Мен басымды изеп қолдағаныммен жылағанымды тоқтата алмадым. Сүтімде жоқ болып ұлымды еміз алмадым. Келіншек аз қиналып сосын үйреніп алды да қызды тойғызып емізіп берді. Алдыңғы қыздарымда сүттен кенде болмап еді. Мен қатты састым. Шай қойып сүтпен шай іштім. Хал сұрап келгендерге әкелгенде сорпадан да іштім, сүт жоқ. Келесі 2 сағаттан соң нәрестелерді әкелгенде тағы да сүт шықпады. Қасымдағы келіншектің керісінше сүті көбейіп, қызы тауыс алмай кеудесін керіп ауыртты. Акушер Әлия Серік қызы құттықтап кіріп, Талжан Қуаныш қызы, балаңыздың мына келіншекке емізуге берсеңізші. Қарасаңшы, келіншек қиналып жатыр ғой, деді келіншектің кеудесін саусағымен басып-басып. Қалға, Талжан апайыңның ұлын емізіп берші. Өзіңе де жақсы болады, балада уыз емсін деп өтінді. Келіншек таңырқай қарап басын изеді. Нәрестелерді әкелгенде ұлым шырылдап, сүті жоқ емшекті ары сорды, бері сорды. Жылап есімді шығарды. Келіншек қызын тойғызып емізіп болды да ұлымды қолына алды. Менің жаным шығып кетердей болып әрең бердім. Қорқыныш пен қызғаныш қатар келді. Келіншек баланың бетіне қарағанда зәрем ұшты. Танып қояма деп қалшылдап кеттім. Келіншек мейірлене қарап күлімдеп отырып емізуде. Нәрестелерге арналған шағын бесік тәрізде төсекте пысылдап ұйықтап жатқан қызыма көз қиығымен жасқана қарадым. Тәп-тәтті, сондай сүйкімді періште жатыр. Өзі аппақ, жаңа туылған бала көкшілдеу, біртүрлі мұжық-мұжық болушы еді. Мына қыз балпанақтай топ-томпақ. Ішімнен толқып өксік теуіп шықты. Бақырып жылап жібере жаздап, бөлмеден ытқып дәлізге шықтым. Дірілдеп жанымда қоярға жер таппай кеудемді тырналап, қайда барарымды білмей ары бер жүрдім. Мені алыстан бақылап қарап тұрған Әлия Серік қызы тез қасыма келіп, білегімнен қатты қыса ұстап, өз бөлмесіне жетектеп апарды. Мен сол жерде өкіріп жыладым. Әлия аямай бетімнен салып кеп қалды. Мен жалп етіп, диванға құлай отырып едім. Екінші мәрте қол сыртыммен салып жіберді де: сен не, есің ауысқаннан саумысың? Сен бәрін білдіріп алып, енді райыңнан қайтпақсың ба? Деді 2 иығымнан селкілеп. Мен ықылғатып сөз таппай бақырайып шошып қарап отырмын. Мен сенің арманыңды орындаймын деп өз басымды қатерге тігіп, анандай жолға бардым ғой, деді сабырлай күшене. Сен ғой ұл тауып бер деген, деді қайта жұлқылап. Мен басымды изедім. Әлия тістеніп, көздері қорқынышты болып: ұлыңа риза болды, бар мейіріңмен, махаббатыңмен соған бөл. Сосын өмір сүр, деді. Ана келіншекте оның күйеуде қыз балаға мәз, олар бақытты. Сосын ол келіншек әлі жас. Оның күйеуінде ұл ұрығы бар, ол әлі ұлды да қызды да болады. Ал сенің тағы бала тууға шамаң бар ма? Жасың нешеде? Күйеуің шал болды ғой, енді о да ұл тұрмақ, қыз ұрығы қалмаған шығар, деді тістене. Мен тағы да басымды изедім. Талжан,
Сен жасаған жақсылықты ұқ. Құдайым өзі саған жәрдем берді. Қайта екеуіңде екі балақайда аман саусыңдар. Егерде біреуіңе бірдеңе болғанда мен не болар едім? Нәресте не болар еді? Ойлаудың өзі қорқынышты деді, иығымды жіберіп. Маңдайым қатты уқалап, түрі қатқылданып. Сенің ойыңша мен осы жерде осындай тірлік жасап жүрген жан шығармын? Жоқ, Талжан, жоқ. Мына жасағаным алғашқы және соңғы әрекетім. Ендігі әрі бұлай бала ауыстырмаймын. Мен қатты өкініп жүрмін. Маған оңай деп бедің. Мен де белшеден күнәға баттым ғой, деп креслосына отыра кетті. Мен тез тұрып қасына бардым да, Әлия Серік қызы. Сізге алғысым шексіз. Мен аузымды ашпаймын, есімді жиям болды деді. Әлия шық дегендей көзімен есікті көрсетті. Бөлмеме кетсем ұлым тойып алып, томпиып ұйықтап жатыр. Келіншекте кеудесі босап, ауырғаны басылып, терең ұйқыға кетіпті. Екі нәрестеге кезек-кезек қарап, іштей кешірім сұрап, мен де қисайдым. Ол кезде ауруханада бір апта ұстап, баланың күнігі түскен соң шығаратын. Осы бір аптада ұлымды өз анасы емізді. Соңғы күні сүтім келіп, өзім еміздім. Ұлым алмай біраз қинады, келіншек менен бұрын шығып кетті. Дәл қоштасып кетіп бара жатқанында ұлымның шыңғырып жылағанын есту мүмкін емес еді. Балақай мені қимайтындай жылағанын қара, жалғас, сен жылама. Өз анаңа да сүт келді, сен аш қалмайсың деп келіншек күліп, ұлының бетінен аз сипалап иіскеді де. Жылама, қоя ғой. Сен үлкен, мықты, керемет азамат болып өз, жарайма деді. Қарап тұрып өз көзіме сенбедім. Ұлым көзін алмай, жылағанын тоқтатып, тыңдаған тәрізді. Келіншектің бетінен сүйіп, қызды иіскемедім. Тек сыртынан сипалап. Аман болыңдар, рахмет саған, бақытты бол дедім. Сізге де рахмет. Қыздың есімін кім деп қойдыңдар дедім. Екі есім таңдап отырмын, бірі Әсем, екіншісі Айна. Апамыз бар, сол кісі өзі қояр деп күлді. Қызымның есімін де білмей мен қалдым. Келіншек кеткен соң ұлым емшекті алды. Баланың салмағы аз болып, біз перзентханада 10 күн жатып шықтық. Құрметжанның төбесі көкке екі ері жетпей бақытқа бөленді. Маған деген құрметі артып, аялай білді. Асты үстіме түсіп, қалағанымды орындады. Ұлына шілдехана той жасап есі шықты. Бір жас, тұсаукесер, тіпті сол уақытта жасай бермейтін сүндет тойда жасалды. Біз бақытты болдық. Құрметжан ұлына қуанғанымен, ұлға қатты жақындамады. Керісінше қыздарына тым жақын болып кетті. Ер адам ұлға еміренбеді ма деп ойладым. Әр тойды мақтанышпен атап өткені болмаса, ұлын көтеріп, құшақтап көрмеді. Үйге ұл келгеннен соң 3 қыз бақытқа бөленді. Әкелері үшеуіне тым жақын болып, айтқандарын істейтін болды. Қыздарға көңіл бөліп, көңілдерінен шықты. Әкелерінің сол әрекетіне қыздар да риза болып, өте мейірімді, біріне бірі жақын болып бой жетті. Ұлымыз жалғасты 3 апайлары да жақсы көрді. Үлкен қыз Данагүл өз баласындай қарап, тым жақын болды. Олардың жас аралығы 16 жыл болған соң, әсте бір ана мен бала тәрізді. Мен ұлым деп мақтанышпен, жүрегімнен шынайы жүрегім елжіреп жақсы көре алмадым. Данагүлдің махаббаты болмаса қалай болар еді? Өз ұлым емес екені итерді ме? Әлде қателігім солай кедергі жасады ма? Әйтеуір емірене алмадым. Әншейінде туысымның баласына болатын махаббатпен былай жақсы көремін. Өз ұлыма деген ыстық махаббат оянбады. Мен бұл балаға риза болып, басқа балаларымнан артық жақсы көруге тиіс едім. Жалғасым бәрімізге бақыт сыйлады ғой. Талжан, сен не деген қатегестің деп өзіме ұрсамын. Ауырса көз ілмей қарадым. Шарқыратып киіндірдім. Барымды беріп бақтым. Дәмдасын әзірледім. Қалағанын алдына қойдым. Көңілнен шығуға тырыстым. Бірақ құшақтап, еркелетіп, еркелігін көтер алмадым. Жұмысқа тез шығып, ұлға аз уақыт бөлдім. Ұлымыз сұлу, ұзын бойлы, тәрбиелі, бауырмал. Сонымен қатар еркелеу, бала болып өсті. Оқыды, мамандық игерді. Қыздар шетінен өз өмір жолдарына түсіп, отбасылы болды. Жиенді болып, құдай жекжатпен араласып, өмір сүріп жаттық. Заман өзгерді. Қайта құру басталып, Алматының мықты мекемелері жабылып, мен жұмысымды ілініп салынып зейнетке шығар уақытқа жеттім. Құрметжан зейнетке шығып үйде болатын. Ұлымыз жалғаста жоғары оқуының соңғы бөлімінде оқып жүрген.
Әке, мен дипломымды алмай тұрып үйленсем қалай болады деді. Құрметжан баласының үйленгенін тосып-ақ жүрген. Қуана баласының басынан ескеп, ол не дегенің? Жақсы ғой. Ол анасыр той жасаймыз деп арқасынан қақты. Олай болса, анашым, мен бүгін кешке қызымды ертіп келемін. Сіздер таңғалатын боласыңдар деді. Неге таңғалуымыз керек, балам? Дедім, мен ойланып. Кешке келгенде көресіз, деді мені қатты құшақтап, бетімнен сүйіп. Өзімше сен үшін ару шығар, соған таңғалады деп жүрген боларсың. Әй, балам-ай, ғашық болып қараған бір жас басқа қасиет қой, деп қойдым. Дастархан әзірлеп Құрметжан екеуміз өлеңдетіп күтумен болдық. Кешкі сағат 6-да Шалғас есік қоңырауын басты. Мен барып аштым да сілейіп тұрып қалдым. Шалғас қарқылдап күлді де, кір, ұялма, деп қыздың иығынан құшақтай ұстап кіргізді. Қыз менің үлкен қызым Данагүлді қаптап қойғандай. Данагүлдің жас кесі. Қонақ бөлмеден Құрметжан шықты да, ол да қызға қарап ойланып қалды. Сіздерге айттым ғой, таңғаласыздар деп. Дана мамамнан айнымайды я, деді. Шалғас Данагүлді Дана мама дейтін. Данагүл негізі әкесіне қатты ұқсайды. Менің екі қызымның бет әлбеті маған келетін. Мына қыз Құрметжанның дәл өзі. Кішкене кезінде Құрметжан Данагүлге қарап отырып, анасына еш жері ұқсамаған. Алла мені аяп, қызымды анасына ұқсатпапты. Мен Дананың анасын қатты жақсы көріп едім. Данагүлім анасына ұқсап, өссем мен қиналар едім, деген еді. Мына келген қыз Данагүл мен Құрметжан. О, тәубе. Сонда бұл кім екен? Деп ойлап отырдым. Қыз өте сыпайы, тәрбиелі екен. Есімі Айна. Таза алматылық, білімді, ата-анасы, екі інісі бар екен. Айна күліп отырып, Шалғас менің әкемнің жас кесі. Інілеріме де ұқсайды. Мен Жалғасты алғаш көргенде тілімді жұтып, көз алмай қарап қалғанмын, дегенде менің жүрегім аузымнан шығардай соғып кетті. Құлағым шыңылдап, басым ауырып, қолдарым дірілдеп, жүрегім қатты соғып кетті. Анашым, сізге не болды? Анашым боп-боз болып кеттіңіз, деп Жалғас қасыма келді. Құрметжан телефонға жүгірді, жедел жәрдем шақырып, сосын су құйып, дәрі тамызып ішкізді. Мен сөзбен айтып жеткізе алмайтын жан күйзелісіне түстім. Келін келеді деп сонша дайындалып еді. Қатты қобалжығандікі шығар деп, Құрметжан шошып қарап тұрған Айнаға айтқанда, менің ішімнен тағы да булыққан өксік шығып, жастарым ағып, селкілдеп кеттім. Іште келін, бұл қыз. Келін емес қызымыз ғой, деп жылаймын. Өзімді тоқтатады, тыныштандырады алмадым. Қыз жанашыр көзбен қарап қолымнан ұстағанда денеме от түскендей болды. Жүрегім қатты қағып, ауа жетпей кетті. Не деген өкінішті азап еді. Масқара, кінә. Мен тозақ отына түскендей жанып барам. Қыздан қолымды тартып ала алмаймын. Қыз бетіне қарай алмай көзімді жұмдым. Сәлден соң есімнен танып кетіппін. Есімді дәрігерлер жиғызып ауруханаға дереу алып кетті. Мені ой жеп барады, не істеймін? Құдайым-ау, бұл әлемде басқа қыз жоқ беді. Айна менің қызым ба? Жалғасымды өз ата-анасына қоқыспақсың ба? Шындық шықса не болады? Мен Құрметжанға не деп айтамын? Ойпырмай, ана келіншекпен қалай жолығам? Оның бетіне қалай қараймын? Ол мені бірден таныр. Сосын балаларымыз ауысып кеткен бе десе. Шалғастың әкесін көрген соң Құрметжан не ойда болады екен? Не істеймін? Не болады? Әсем болмаса Айна деп есімін қоямыз деген. Айна деп қойған екен ғой, деп ойлап, ауруханада жатырмын. Екпелер салып, тамырыма дәрі тамызып, жатқызып қойды. Ауа жетпей тынысым тарылып, кеудем қысылып тұр. Менде ар ұжданы қинап барады. Ауруханада денсаулығымды оңалталмай 15 күн жаттым. Оңалатын түрім жоқ, оған кедергі мені әртүрлі ой шеп жатыр. Олыма Айнаға үйленбе деп қалай айтам? Айтсам да ол көнеме, Айнадан ажыратамын деп ұлымнан айырылам ба? Құрметжан не ойлар екен? Ол мені түсінем екен. Ай, құдайым-ай, қартайғанда қара бет болатын болдым-ау деп жылаймын. Талжан, сен қара бет болғаның қашан? Міне сол ауыр жүкті көтеріп жүргеніңе 24 жыл өтті ғой. Шалғастың ата-анасымен бір қалада тұрып, көріп қалмаса екен, кездесіп қалмаса екен деп, балаңды жетектеп қыдырмадың ғой. Тіпті бүлдіршін кезінде цирк, парк деген жерге өзің тұмшаланып, көзге көз ілдіріп, басыңа бас киім киіп,
Жалғасты қыздарыңа қосып, қасыңа жолатпай, қуыстанып қорқумен болдың ғой. Қай жерден сол келіншек шыға қалар екен деп жүрегің қатты соғып, үрейің ұшып қиналдың. Сол әйелге ұқсас әйел көріп қалсам ше, ол кезде денем суып, сосын тер бұрқ етіп ауа жетпей кететін. Сосын жалғаспен қыдырғанды мүлдем тоқтаттым. Талжан, қорқыныш үреймен өмір сүргенің аз беді. Енді сол сырды жұтып өлігің қана қалды. Өтіріктің жолы қысқа деп бекер айтпаған екен. Міне өтірігің әшкере болатын кез келді. Ол масқарамен жек көрінішті болғанша өлгенің артық. Құрметжаннан жаман балағат сөз естіп, қыздарының бетіне салық болып, ұлыңнан ашу, жек көру, сонымен бірге ауыр сөз естігенше өл. Сенде тек өлу қалды деп өзімді жеп, өмірге деген күрестен гөрі өлім шақырып жаттым. Тағы да тыныс ала алмай кеудем қысылып жаным қиналды. Өле салу соншалық оңай нәрсе емес екен. Кеудеден жан шыққанын өзі азап екен ғой. Көзіңді жұмып өле салмайды екенсің. Қиналыс пен арпалыс сөзбен жеткізу өте қиын. Ақыры ағзам қиындыққа шыдамай, мен комаға түсіп кетіппін. Мен дәрігерлердің көмегімен 4-ші аптаға жетпей есімді жидым. Маған ажал келмей, азамыңды осы өмірде тарт деп көзімді ашқызды. Қайтейім, ажал келмеген соң ақырындап адам қатарына қосыла бастадым. Тілім сөйлеуге келгенде Құрметжанмен сөйлесейін. Ол бейшара 70-ке жақындап қалған. Қысымы жоғары еді, қалай көтерер екен деп ойлап қоямын. Жалғасым не дер екен? Ата-анамнан айыратын сен кім едің деп бетіме түкірер ме екен? Қыздарым ше? Қыздарым не дер екен? Ана сені сондай іске барады деп ойламап едік. Сіз арамжан екенсіздер деп тағы да ойға кетіп қалар екен. Дәрігерлер тыным жоқ. Емдік шараларын жасап, көп уайымдамауымды өтініп әлек. Ал менде отбасыма барар бетім жоқ. Түске жақын үлкен қызым Данагүл келді. Дакошым өте мейірімді, жанашыр қыз болып өсті. Анашым, сізге не болды? Сіз мықты жан едіңіз, алтын анашым. Сіз бізге керексіз. Барша бала шағаң жиендерің уайымдап күтіп жүр. Сіз бізді қорқыттыңыз деп қайта-қайта құшақтап, сүйіп, өзінің де көңілі босап, көзінен жастары ағып отырды. Әкеңнің денсаулығы жақсы ма дедім. Анашым, сіз тәуір болсаңыз, әкем де уайымға салынбайды деп қызым бірдеңені жасырғандай болды. Әкеңе бірдеңе болды ма? Сен жасырып отырсың, дедім қызымды жақсы білетін болған соң. Анашым, әкем сіз комаға кеткенде қатты уайымдап, қысымы көтеріліп ем алып жатыр. Сіз жақсарасыз ғой, иә? Сіз күресесіз. Сіз мықтысыз ғой, иә? Деп қызым жылап кеудеме басын қойды. Сіз не анаңызды бірден ана жаққа жібергіңіз келіп тұр ма? Мен кірерде не айтып едім? Сіздің мына қылығыңыз не? Олай болса бірден апарып көме сал, деп дәрігер сіркілдеп кіріп келді. Данагүл көз жасын сүртіп, тез орнынан тұрып, анашым, сен күрес. Сен бізге керексің, деп шығып кетті. Мен дәрігерге қарап, айтыңызшы, жасырмаңыз. Мен көтеремін, Құрметжанға не болды дедім. Дәрігер ойланып қарап тұрды да. Ағайда қысымы көтеріліп құлап қалып, қайта уақытылы дер кезінде көмек беріп, инсульт алып қалды. Қазір қозғалмай жатыр деді. Менде не болды? Инфаркт, жүрек талмасы деді де дәрігер ойлы көзбен қарап. Сіз аурумен күреспей, оған сізді жеңуге жол беріп жатырсыз. Сізге не болды? Неге өмір үшін күреспейсіз? Қараңызшы, балаларыңыз қатты уайымдап жүр. Бұлай болмайды, күресу керек деді, ашулы көзбен ренжи. Мен тек басымды изедім. Қызым келіп кеткен соң дәрігер ашық айтып, ақыл қосқан соң мен өмір үшін күресе бастадым. Құдайым шипа беріп жарты айдан соң аяғымнан тұрып, ауруханадан шықтым. Құрметжан ауруханада жатуы керек болды. Оның басына аздап қан кетіп, қозғалуға болмайтын болып төсекке таңылды. Құрметжанның ауырғаны мені ойымды білді. Қатты уайымға салынбай бір Аллама сеніп, дәрігерлерге тапсырдым. Үйге шығып келсем, Айна үйде екен. Ол ұлыма қолдау беріп қасынан табылыпты. Қыз үйде болған соң ата-анасының алдынан өту маған міндет болып, ет жақын деген ағайымыз бен жеңгемді, Данагүлімді күйеуімен ертіп қыздың үйіне бардық. Айна келетінімізді ескертіп қойыпты. Бізді құшақ жая қарсы алды. Айнаның анасы мені бірден танып, қатты құшақтап төрге отырғызды. Мына кереметті қара, отағасы, мен сізге айтып едім ғой. Босанғанда қасымда бірге еденде босанып қалған апай болды деп. Сол кісі осы, Құдайым ау,
Шалғас менің сүтімде емген балам ғой. Енді өз балам болатын болды деп, Шалғасымды құшақтап емірене сөйтті. Айнаның әкесі Жалғасқа қарап, осы сендердің балаларыңды есі шыққан дәрігерлер ауыстырып алған ғой. Мына бала менің ұлдарыма ұқсайды. Айнам құдашадан айнымайды екен, деп күліп бауырына басып, арқасынан қаққанда мен үф дедім. Пенделер ауыстырса да Аллам әкеліп қосып тұр. Бұл ғажап, деді отырған қонақтардың біреуі. Олай ойламаңыздар, Талжан құдағидың өз ұлы, мен өз көзімен ұл туғанын көрдім, деп Айнаның анасы ұлымды дастархан басына отырғызды. Бұл сөзде маған үміт сыйлады. Құдалығымыз ойдағыдай өтіп, құдалар жақ Құрметжанның келе алмағанын түсіністікпен қабылдап, шығарып салды. Құрметжан ауруханадан шыққан соң той жасаймыз деп уәделесіп қайттық. Құрметжан ауруханада бір ай жатып шықты. Үйге келген соңда күтім керек болып, тойға асықпадық. Құрметжан екеуміз де дәріге сүйеніп, емімізді жалғастырдық. Бір кеште Құрметжан маған ойлы көзбен қарап, Талжан, құдаларды үйге шақыршы, жүздерін көріп танысайын. Тойды жасай алмай отырмыз, ұят болды деді. Мен мақұл деп құдалар келер күнін белгілеп, дайындалып жүрмін. Қорқыныш билеп, қиналып жүрсем де амал жоқ, шақыру керек. Күндіз түскі асқа шақырдық, құдалар кешікпей келді. Құрметжан бойын жинап, тік тұрып қарсы алды. Шамасы жеткенше құрмет көрсетті. 3 қызды да шақырған болатын, құдалар да 2 ұлдарын ерте келіпті. Құдалар жақтан құданың бірге туған ағасы, інісі әйелімен болды. Аш жеп, жақынырақ танысып, аздап қалжыңдаса отырып, құда қайтадан: ой құда, сіз көңіліңізге алмаңыз, мен ойлаймын мына балаларды дәрігерлер ауыстырып алмады ма деп. Айна қызым сізден айнымайды, Шарас балам менен айнымайды деп. Қызып қалған құда ұлымды құшақтап бетіне тақады. Құдағи шырылдап: олай демеңіз дедім ғой, мен куә. Талжан құдағи ұл тапты деді. Құрметжан күліп қарап тұрып: ауызса да өзіңе ұл болды ғой, қызым маған қыз болды. Күйеу бала демей балам деп бауырыңа бас. Мен келім демей қызым деп танимын. Негізі бұлар өмірге шыр етіп келгенде бізге бала болатыны маңдайларына жазылып келді. Құдайым сол күнге жеткізді деді. Барлық қонақтар барс изеп, қолдау берді. Жақсы кездесу, танысу болып, құдалар сый-сияпаттарын алып, үйлеріне қайтты. Құрметжан бөлмесіне кіріп кетті, біз дастарханды жинап, реттеп, сосын мен де жатын бөлмеме кірдім. Жарықты қоспай ақырын жата қалайын деп едім. Тәкөшім, жарықты қосшы дегенді. Құрметжан ентіккенде айтты. Тез жарық қосып, Құрметжанға қарасам, аузы бір жағына қисайып, түрі өзгеріп жатыр екен. Тез есікті ашып: Жалғас, шелдер жердем, шақыр, деп ақырдым. Құрметжан мені қолын бұлғап қасына шақырып, басын ақырын шайқады. Мен қасына отырып едім, қолынан ұстап: Жалғасым үшін алғызым, шексіз. Соңымда отым өшпейді. Мен ұлды болып, мен бақытты болдым деді. Сөйлеме, Құрметжан, сөйлеме, деп едім. Тыңда, сен емес күнәһар, мен деді. Мен ұлды бола алмайтынымды біле тұра, саған, ол мен, сені итермелеген. Ол менен, сен мені кешір, деді де сылқ ете қалды. Мен айтылған сөзді шынымен естідім бе, әлде қиялға беріліп кеттім бе, деп не жылай алмай, не түсіне алмай мелшиіп отырып қалдым. Ұлым бөлмеге кіргенде не жыларын білмей, не мені мына жерден алып шығарын білмей тұрып қалып еді. Данагүл мені бөлмеден ертіп шықты. Жалғас әкесінің тамырын басып, 2 қыз жылап, естері шықты. Дәрігерлерде келіп, Құрметжанның қайтыс болғанын растады. Маған екпе салып ауруханаға алып кетті. Мен өзімді жинап ертеңіне түске жақын үйге келдім. Оның ертеңіне арулап Құрметжанды жерледік. Сонда Құрметжан Жалғастың өз ұлы емес екенін білген бе? Біле тұра бетіме баспаған ба? О, жаратқан, не болып кетті? Құрметжан Жалғасты ұлы емес екенін біліп, сол үшін жақсы көрмеген екен ғой. Ол тек қамқор болды, әрине, әке деген атқа лайық үлгі бола білді. Еміренбеді, керісінше, ол бала ғой деп қаталдау ұстады. Сонда сол қаталдығы жек көргендігі ме? Жоқ, ол жек көрмеді. Мен сияқты еркелетпеді. Енді түсіндім. Құрметжанның бір түрлі қылықтарын енді түсіндім. Ол ұлым деп қабылдағанмен, ұлына деген махаббаты менікі сияқты ашылмады.
Ұлды бола алмайтынын нақты білген анықтаған. Мен ұла келгенде амал жоқ көнген. Сонда расымен кім күнәһар? Мен бе? Құрметжан ба? Екеуміз бе? Мен арамдыққа бардым, ал Құрметжан қолдады. Обалды болған Айнаның ата-анасы әрі қарай не болар екен деп көп ойландым. Әрі қарай ештеңе де өзгермеді. Айнаның ата-анасы тамаша жандар. Ойларын ашық айтады екен де, сосын кек санамайды екен. Ұлыма той жасай алмадық. Айнам торсылтай, ұл топты. Біз құдалармен араласып кеттік. 3 қызым да бақытты. Қолдары қалт етсе келіп тұрады. Данагүлім көбірек келеді, кейінгі 2 қызым да өте бауырмал. Олар Данагүлдің көңінен шығып отырады. Осы бала шағамның күтімімен міне 84-ке келдім. Ұлым жалғаста 2 ұл, 2 қызы бар. Айнаның ата-анасы да аман сау, әнелері де отбасылы. Құдам еш уақытта жалғаста күйеу балам деп атамайды. Құдам өзі балам деп бауырыңа бас деген, жалғас балам деп, ермен де балам деп таныстырады. Сырт адам жалғасты нағыз ұлы деп қабылдайды. Мен де Айнаны қызым екенін біле тұра, қызым деп аузымды толтырып айтып, бауырыма басам. Солай өмір сүріп келем, мен жалғасымды ата-анасынан айырып. Өзіме ұл қылсам да, Құдайым өзі Айна қызыма қосып, оларды да мені де табыстырды. Жалғасым көп балалы отбасылы болып, ұлының алды отау тігіп, үйлі де болды. Мен шөбереде көрдім, осынша ұзақ ғұмыр сүріп, өз қателігімнің азабын арқалаумен келемін. Соңғы кезде кіресілі шығасылы есімнен тағы да қателік жасап қоймас үшін жазғызып сыр шерттім. Алла маған айту мүмкіндік бергеніне ризамын. 84 аз жас емес, көп нәрсе ұмытып қала берем. Кеше болған, тіпті таңертең болған жағдайды ұмытып қалып, ойланып отырып қалам. Ал осы сыр көкіректе сайрап тұр, ұмытылмайды, өшпейді. Әбден қартайғанда алжып қалып айтып отырмасам болды. Құдайым содан сақтасын деп жазғызып, кеудемнен шығарып тастағым келді. Дәрігер Әлия Серік қызынан басқа жан адам білмеген сырымды өзім аштым. Әлияны мен сол жағдайдан соң көрмедім. Ол кісі басқа емханаға ауысып, біз жүздесе алмадық. Ортақ таныстардан халін ара тұра біліп жүрдім. Ол да ара азабымен жүрді ме білмеймін, өмірден ерте кетіпті. Алдағы уақытта маған қандай мүмкіндік берері бір Аллама аян. Негізі бұл айтылмай кететін сыр еді. Мен жария қылдым. Бойымнан үлкен жүк түсіп, шеңілдегім келді. Өмірде бұндай сырды арқалап жүрген жандар бар. Сіздер де кездестірген боларсыздар. Менің ойым болашақта осындай жағдай болмаса екен. Біз жасаған қателікті жас ұрпақ жасамайсы екен дегім келеді. Әр нәресте өз отбасына бақыт сыйлап, әр ата-ана бар ұрпағына риза болсыншы. Біз пенде маңдайға жазғанды өзгертеміз деп ойлағанмен, тағдырдың өзгермеуін Аллам өзі шешеді екен. Менің жағдайымды оң жаққа шешілді, бірақ бәрі ар ұятыңды оятып, ішіңді күйдіреді екен. Сонымен алысып мен қартайдым. Кейде ойланып жатып, мен тағдырымды өзгерпедім. Керісінше, мен солай жасауым керек болған шығар деп те ойланамын. Сіздер қалай ойлайсыздар, тыңдармандарым? Ұрпағым мені кешіреді деп үміттенем. Әңгіменің соңына дейін тыңдағандарыңыз үшін алғысым шексіз. Әңгіме ұнаса лайк басып, пікір қалдыра кетіңіздер. Жақындарыңызбен бөлісіп, арнамның дамуына үлес қосыңыздар. Көп рахмет. Әрбір жасаған жақсылықтарыңыз еселеп, бақ құсы болып қонсын дегім келеді.